Бүгінгі күні кодекс өз күшіне енгенін және өнеркәсіп пен адамдардың ең үздік қолжетімді техникаға қатысты мәселелері туралы айтып өтілді. Үкімет пен қауіпсіздік кеңесінің тапсырмасы бойынша 3 жыл бұрын инвестициялық жобалардың халықаралық жасыл технологиялар орталығы базасында заңнамаға сәйкес ең үздік қолжетімді техникалар бойынша бюро құрылды. Және ол ең үздік қолжетімді техникалар бойынша анықтамалықтарды әзірлеу жұмысын қамтамасыз етеді. Бүгін мен бюро қандай жұмыс жүргізетіні туралы, экологиялық кодекстің негізгі принциптері туралы айта кетейін. Бұл каталогтар қалай жасалады? Қалдықтарды басқару саласына не жатады? Бұл бағытта қандай анықтамалықтарды әзірлеу жоспарлануда? Өздеріңіз білетіндей, 2025 жылдың 1 қаңтарына дейін эмиссияның 80% үлесіне тиетін ең ірі өнеркәсіптік кәсіпорындар кешенді экологиялық рұқсат алуға міндетті. 2023 жылға дейін озық қолжетімді технологиялар бюросы осы кәсіпорындар үшін анықтамалықтар әзірлейтін болады. 2023 және 2025 жылдар ішінде рұқсат беру құжаттарын рәсімдеу бойынша дайындық жұмыстары жүргізілетін болады. Бұл құжат нені білдіреді? Бұл құжат Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен бекітілген. Онда эмиссияны реттеудің технологиялық және басқарушылық тәсілдері егжей-тегжейлі көрсетілген. Яғни бұл біздің еліміздегі ең жақсы 50 кәсіпорын үшін үстел кітабы болуы керек құжат. Оның негізінде нормаланатын болады. Және осы технологиялық стандарттар анықтамалықтарда белгіленген. Олар кешенді экологиялық рұқсат негізін құрайды. Осы қолжетімді технология бұл бір рет емес, белгіленген талаптар анықтамаларын қатаңдату бағытында үнемі жаңартылып отырады. Анықтама кодексте 8 жылды құрайды. Анықтамалықтың әр нұсқасы тиімдірек болады. Яғни сол өнім көлемін өндіру үшін шикізаттың мүмкіндігінше аз мөлшерін тұтынуды қамтамасыз етуі керек. Және қажетсіз өнімдер мен қалдықтарды кейіннен өңдеуге тартуы керек. Анықтамалықтарды әзірлеу өте ұзақ және күрделі процесс. Оның бірінші кезеңі кешенді технологиялық аудит болып табылады. Озық қолжетімді технологиялар бюросы өткен жылдан бастап ірі кәсіпорындардың технологиялық аудитін жүргізу бойынша ауқымды жұмыс жүргізді. Қазіргі уақытта мұнай-газ саласы, тау-кен металлургиясы, цемент-химия саласы сияқты түрлі салалардағы 82 кәсіпорынның аудиті аяқталды. Аудит бізге кәсіпорынның да, саланың да ағымды жай-күйін толық көрінісін береді. Объективті, әділ анықтамалықтарды әзірлеуге мүмкіндік береді. Бұл құжаттарды қарау және келісу рәсімі күрделі, кезең-кезеңмен көп сатылы. Осылайша экологиялық кодексте белгіленген қағидат қамтамасыз етіледі. Ол ашықтықты, жан-жақты талқылауды, жұртшылықтың қатысуын қамтамасыз етеді. Анықтама техникалық жұмыс топтарында, орталықтың ғылыми-техникалық кеңесінің отырыстарында, сондай-ақ ең жақсы қолжетімді техника бойынша комитетте талқыланады. Және құжат экологиялық кодексінің талаптарына сәйкес қоғамдық талқылау нысанында өтетін қоғамдық тыңдаулардың объектісі болып табылады. Анықтамалықтарды келісудің бірінші кезеңі техникалық жұмыс топтарын талқылау. Халықаралық орталық базасында құрылған осы жұмыс органдары ақпарат беру үшін жалпы референспен қамтылды. Шамамен 2600 мүдделі тараптың өтінімдері жіберілді. Біз үлкен жауапкершілік алдық. Бұл дегеніміз осы құжаттарды әзірлеу бойынша жұмыс осы кәсіпорында үлкен қызығушылық тудырады. Техникалық жұмыс топтарында барлығы 30-35 маман жұмыс істейді. Олар өнеркәсіп өкілдері, мемлекеттік органдар, салалық экологиялық қауымдастықтар, ғылыми жобалау ұйымдары мен жоғары оқу орындары. Бұл мамандар 7 техникалық жұмыс тобына бөлінген. Осы кезең аяқталғаннан кейін анықтамалықтар комитетте талқыланатын болады. Ең қолжетімді техникалар комитеттің құрамына индустриялық даму, энергетика, салық бюджет саясаты, ғылым, цифрлық даму, агроөнеркәсіптік кешен саласындағы уәкілетті мемлекеттік органдар, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы өкілдері және Қазақстанның экологиялық ұйымдары қауымдастығының өкілдері кіреді. Осы сатылардың барлығы өткеннен кейін анықтамалық үкімет қаулысымен бекіту үшін
уәкілетті органға жіберілетін болады. Бұл процесс Европада ұзақ мерзімді уақытты қажет етеді. Бұл жұмыс 3 жылдан 5 жылға дейін созылады. Онда алғашқы анықтамалықтарды әзірлеу одан да көп уақытты алды. Осы ауқымды дайындық жұмыстарын жүргізе отырып, орталық қазір ең жақсы қолжетімді техникалар бойынша 5 каталог әзірлейді. Бұл мұнай газын өңдеуге арналған анықтамалық, әк цементін өндіруге арналған нұсқаулық, биорганикалық химиялық заттарды өндіруге арналған нұсқаулық және жұмыста энергия тиімділігі туралы анықтама. Қазіргі уақытта осы анықтамалықтардың негізгі бөлімдері осы процестерден өтіп жатыр. Талқылаулар ғылыми-техникалық кеңесте талқыланды. Қазір техникалық жұмыс топтары талқылануда. Осы жылы орталыққа 26 ұлттық және 14 халықаралық сарапшы көмектеседі. Сонымен қатар біз ластанудың алдын алу және оған қарсы күрес жөніндегі Еуропалық бюродағы әріптестерімізбен тұрақты байланыста боламыз. Қалдықтарды басқару – бұл процесс Еуропалық одақта қалдықтарды басқару мәселелері өте қатаң реттелген. Және салалықтық каталогтар деп аталатындардан басқа көлденең каталогтар да сипатталған. Және олардың кілттері осы слайдта ұсынылған. Ірі өртеу қондырғыларында отынды жағу жөніндегі анықтамалықтар қалдықтарды басқарудың осы мәселесіне тұтас 12 озық қолжетімді технологияға арналған. Өздеріңіз білетіндей, Еуроодақта осы анықтамамен жылу және энергия өндіру қондырғыларының процестің қауіпті қалдықтарын бірлесіп өртеуге рұқсат етіледі. Сондай ақ қалдықтарды жағу жөніндегі жеке анықтамалықпен реттеледі. Қалдықтарды жағу бұл шамамен 800 беттен тұратын өте ауқымды құжат. Ол энергия тиімділігі, негізгі маркерлік заттардың шығарындыларын азайту және эмиссияның тиісті деңгейлерін белгілеу үшін зауыттарда қойылатын талаптарды белгілейтін қалдықтарды бірлесіп жағу зауыттарының қызметін реттейді. Мұндай зауыттарға сәйкесінше рұқсаттар салыстырғаннан кейін беріледі. Ең жақсы қолжетімді техникаларға талдау жасалады. Қалдықтарды қайта өңдеу бойынша озық қолжетімді технология анықтамалары, сонымен қатар қауіпті қалдықтарды жою мен жоюды қамтитын ауқымды құжат. Мысалы, металл қалдықтары, пайдаланылған майларды кәдеге жарату процесінде пайда болатын қалдықтар, пайдаланылған катализаторлардың түтін газдарының қалдықтарын физикалық, химиялық, биологиялық кәдеге жарату және тағы басқалары. Жеке анықтама өндіруші салалардың қалдықтарына арналған, ол құзыретті органмен осы салаға рұқсат беру шарттарын белгілеу үшін негіз болып табылады. Құжатта 57 қорытынды бар, олардың 10-ы жалпы сипатта және 47-сі нақты. Дәл осы салалардың тәуекелдерін талдауға негізделген. Олар жоспарлау процесінен бастап, жабу және қалпына келтіруге дейінгі барлық өмірлік цикл үшін кәсіп орындар үшін өзекті ақпаратты ұсынады. Сонымен қатар, бар анықтамалы химия саласындағы қалдықтар мен ағынды суларды басқаруды реттейді. Өйткені бұл сала Еуропалық одақ өте дамыған, бірақ сәйкесінше қалдықтар мен ағынды сулардың нақты түрлері осы нұсқаулықты реттейді. Келесі жылы орталық қалдықтарды басқару бойынша екі анықтамалық әзірлеуді жоспарлап отыр. Бұл өнімдерді өндіру және қалдықтарды өртеу арқылы жою кезіндегі қалдықтарды басқару. Қорытындылай келе, бұл жұмыс өнеркәсіптің салаларында, барлық мүдделі талаптардың қауымдастықтарында жан-жақты таратуды және қатысуды талап ететінін атап өткім келеді. Сондықтан осы форум аясында біз Қазвест қауымдастығымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қоямыз. Келесі жылы болатын осы ауқымды жұмыста тығыз және жемісті ынтымақтастыққа үміттенеміз. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, осы жылы кешенді технологиялық аудиттен өткен және көмектескен кәсіпорындарға алғысымды білдіргім келеді. Бұл кәсіпорындардың ағымдағы жағдайын түсіну үшін
Әділ анықтамалықтарды жазу үшін негіз және жаңа экологиялық кодексінің барлық талаптарын іске асыруға мүмкіндік беретін біздің жетістігіміздің кепілі болып табылады. Назарларыңызға рахмет.